Халқаралық қатынастарды дамытудағы көп жылдық тәжірибенің арқасында барлық елдердің дерлік көшбасшыларымен таныстым. Олардың арасында ақсүйек ханзадалар, бекзадалар, демократиялық елдердің іргетасын қалаушылардың ұрпақтары және революция көсемдері де бар еді. Ал менің өмір жолым қарапайым, азаттық аңсаған, аталы сөзге тоқтаған ақ ниетті арда халықтың перзентімін. Тұңғыш президент елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың өмір жолын елші жақсы біледі. Тәуелсіздік таң атқанда екі тізгін бір жыл бұрды қолын алған елбасы елін ынтымақта сақтады, бейбіт жолға бастады. 1991 жылы 1990 айының дәл осы күні тұңғыш рет Қазақстан Республикасы президентінің жалпы халықтық сайлауы болды. Халық бір ауыздан қолдап Нұрсұлтан Назарбаев жеңіске жетті. Қазақстандықтар бүкіл ел болып тұңғыш өз президентін сайлады. Өз билігіміз өз қолымызға тиді. Өз байлығымызға өзіміз ие болуға айналдық. Тіліміз, дініміз, әдет-ғұрпымыз, салт-дәстүріміз қайта оралды. Арыс азаматтарымыз ақталды. Елімде еңіреп өткен есіл ерлердің, ел билеген азаматтардың есімі бұрынғыдай қастерлене бастады. Тәуелсіз Қазақстанның даму шежіресі тікелей елбасы Нұрсұлтан Назарбаевпен байланысты. Ол құқықтық тәртіпті қалыптастыра отырып, ұлт қауіпсіздігін қамтамасыз етті. Және мемлекеттік шекараны заңдастырды. Ең бастысы, Қазақстан аумағында тұратын 130-дай ұлысты ұлттың айналасына біріктірді, кіріктірді. Ынтымақ бірлік келісім ең қымбат ұран ел үшін. Елбасы еңбек жолында экономика ғылымдарының докторы, Қазақстан Республикасы ұлттық ғылым академиясының академигі және бірқатар шет мемлекетпен еліміздің жетекші жоғары оқу орындарының құрметті профессор атанды. Сонымен қатар әлеуметтік экономикалық, қоғамдық саяси тақырыптар төңірегіндегі 20-дан аса кітап жазды. Халыққа өткен ғасырдың аяғында біздің буынға басымызға үлкен бақыт орнады. Ата-бабамыздың төккен қаны, аналардың құйылған жасы орындалып, тұңғыш рет дүниенің қартасында Қазақстан деген тәуелсіз мемлекет пайда болды. Мәңгілік елдің астанасын Алатаудан арқаға көшірген тарихи һәм маңызды шешімі де елдің есінде. Тәуекелі көп кезеңде туған халық үшін бар күш-жігерін жұмсаған саясаткердің адами болмысы, жасампаз өмір жолы жастарға мінсіз үлгі.